Баршаға сәлем. Бүгін біз сіздермен үлкенге де кішіге де ұнайтын морковный пирог әзірлейтін боламыз. Пирогты дайындау үшін бізге 2 дана жұмыртқа, 140 грамм қант, 110 грамм грек шаңғағы, 160 грамм сұйық май, тұз, разрыхитель, сода және де корица қажет болады. Үкіштен өткізілген сәбіз. Ең алдымен ыдысымызға 180 грамм ұнымызды салып, үстінен қантымызды, жұмыртқамызды, сұйық майымызды, корица, сода, разрыхитель, бір салым тұзымызды салып, үстінен сәбізімізді, жаңғағымызды барлығын саламыз. Оны бөлек-бөлек миксерлеудің қажеті жоқ. Барлығын бір ыдысқа салып, миксердің көмегімен бір келкі болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Пирогымызды дайындамас бұрын духовкамызды 170-180 градусқа алдын ала қыздырған болуымыз қажет. Пирогымыз 45-50 минуттың ішінде пісіп шығады. Мінекей пирогымыз дайын. Өте керемет, жұмсақ болып шығады. Жасап көріңіздер, ұнайды деген ойдамын.